Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Узган Юмада Россия Федерациясының білімлендіру министрі Сергей Кравцовтың М. Қарашай Черкес Республикасының башысы Рашид Темризовтың іс елуғысы озды. Олар узган елларда етілінген біргелес құлықларын тамамларын соқтылар. Рашид Темризовтың белгілеуіне көре, узган елларда Сергей Кравцовтың демеуімен біздің регионымыздың білімлендіру тармағында көрнекілі түрленісілер болдылар. Бұлайда сөз білімлендіру отанлардың тек құру капиталық ремонт ақында тұл, а оқушылардың білім өлшемлерінің өсу ақында да барады. Өз шеретінде Сергей Кравцов біздің республикамызда білімлендіру тармағында федералық программаларын таралтылуын мақыл көріп алды. Елғыс бойынша сөз тағы да Брикон проектің яшауға ендірілуі ақында көтерілді. 2023 жылда Қарашай Черкес Республикасында туған тіл ем адабияттан оқытушы деген саулай россиялық конкурстың финалы озваға қарарланады. Қарашай Черкес Республикасы бай мүллет колориті болған регион болады. Біз өзіміздің бай ярасықла әдетлерімізбен тіл байлығымызбен қонақларды таныстырмаға әзірміз. Бізім республикамыз туған тілдердің оқытушыларға ортақ майдан болағына айлақта бек өктемліміз, деді Рашид Темризов. Сергей Кравцовтың іс елуғысы неше бір арқа оқытушылар болған Черкесктегі Лисавенко Тихоновлардың әйелдерінде бардырылды. Оқытушылар Россия Федерациясының білімлендіру министрі Сергей Кравцов пен Қарашай Черкес Республикасының басшысы Рашид Темризов пен бұл тармақта болатаған түрленісілер педагогылар кеспісінің сыйы абырай ақында сөйледілер. Бұл әйелде үш арқа оқытушылар яшайдылар. Әйелдің ясы иконы Зинаида Лисавенко 50 жылдан артық заманды Черкесктегі 5-ші мектебінде директордың орынбасары болып қолға өткен. Бұл мектепте сөйлегі заманда оның қызы басылаңыш класстардың оқытушысы болып Светлана Тихонова істейді. Оқытушының елін жиенлері Дарья Тихонова да сайлаған, ол да басылаңыш класларда оқытушы болып әрекетлейді. Мен өзім де оқытушылардың әйелінде өскемін. Менім анам да, айым де оқытушылар. Мен өзім математикадан, информатикадан оқытушыман, деді Россия Федерациясының білімлендіру министрі Сергей Кравцов. Хабарласу бойынша Светлана Тихонова министрға дерістерден тысқа маламалар кіргізген үшін мүсірін білдірді. Бөтенде манелі затлар ақында сөйлесу деген дерістер әлігі заманға керекілі, келісілі, амал болады, деді ол. Бұйылғы елдің оқытушының, елластырушының елді белгіленгені тағы да бір кере. Сосы кеспідің манелігін беркітеді, деді өзінің сөзінде Сергей Кравцов. Рашид Темризов Сергей Кравцовқа білімлендіру тармағын өрлендіруге кіргіскен үлесі үшін үйко мүсіреуін білдірді. Оның айтуынша біздің республикада ауыл ерді оқытушыларды демеулеу бойынша программалар қолға өтеділер. Ерлі оқытушылардың тілеклері, шақырулары федералық өлшемде демеу тавадылар, деді ол. Елғыстың ызында Сергей Кравцов бары педагогларға білімлендіру тармағының сый грамоталарын ұзатты. Түрлі дережелі барғылар берді. Сосы әйелдің оқытушыларын Саулай Россиялық форумының құлығында ортақшылық етпеге шақырды. Сондай болып, Зинаида Лисавенкада білімлендіру сұраулары бойынша басшының маслағатшысы болмаға шақырдылар. Түн өнерде Қарашай Черкес Республикасының басшысы Рашид Темризов, Камчатка крайының губернаторы Владимир Солодов пен іс елуғыс озғарды. Оның барысында білімлендіру, ясауқа, маданият, экономикалық проектлерді таралту, екі регион ара туризм тармақларды сұлып пен бөлісу сұраулары қарастырылдылар. Регионның басшысының айтуына көре, бұл екі субъекті бір-бірінен ерек тұрғаны үшін оларды көп зат біріктіреді. Соның үшін де біргелес ісілесу пайдалы болуына шек жоқ, деділер олар. Қарашай Черкес Республикасының басшысы Рашид Темризов Түркия мен Сирия қырқаларында болған бале қазасымен байланысты қайғы сөзін айтады. Үлкен қиындық дүниеге келді. Ер сілкілдеудің тамамында 1500 адамдар құрбандық болдылар. Неше бір мыңлаған адамдар яраландылар. Қыралардың инфраструктурасына үлкен зарар келтірілген. Қарашай Черкес Республикасының көп мүлдетлі халқының атынан ауырғанларға аман есен үйлерін тапқанларын үлгінлерге еннетті тілеймін, деп язады
Рашид Семрезов. Бүгінгі біздің хабарласуымызда, бүгінгі біздің беруімізде Черкес қаласының яшаушысы Светлана Нұрлыбаева ортақшылық етеді. Біздің бүгінгі хабарласуымыз сауаплық ақында. Кеш жақсы болсын. Кеш жақсы болсын. Светлана, міне сіз неше бір елдің бойында игіліктің тандыры деген сауаплық фондта қатынасып, ортақшылық етіп басладыңыз. Соның ақтын айтсаңыз екен, зат фонд, зат банкарлейді. Қайдай ісілер етпеге шалысасызды? Мұна елді, апрель айында, сауаплық фондқа ачағда бұраға 4 ел болық. Онда яныплы, емсақ юріклі адемлер құлығы төділер. Онда кірсен, ордың игіліклері сағада көшеді. Мен онда барсам, сағынып тұраман бір ай кірмесем онда. Онда бір притяжение бардай, онда бір қайтан барсам, барғын келіп тұрады. Тартады өзіне? Өзіне тартадылар. Білмеймен, мен бекер атаман о фондты. Ауырған адемлерге, сақат адемлерге ярдам өтеділер. Бек икон құлық өтеділер деп білемен. Бүгінгі күнде сол фондта қайғадыр адем тұрадылар деп қарасан, кімлерге ярдам өтеді, қайғадыр адемге ярдам өтпе боласын? 60 адемлерге, бір-екі өлсі қарт адемлерден, бір 58 адем, 56 адемге ұсасылары кетеміз. Өзлері үйір алғанлар, өзлері келіп ашып кетеділер үйледі анды. Анды ару кухня, ару обслуживать етеділер оларды, асларын ұшырып, пакетлеріне де керек затларын салып бевереділер. Қарт адемлерге үйір алмағанларға, біз автоволонтерларымыз аса кетеміз машинмен. Каждый дүйіне кіргістіп, көтіресін қолларына сылатып, ятақ адемлерге столларына салып, пакетлерін ашып, контейнерлерін ашып, қасларына салып, сүйіп кетеміз. Сау ол деп олар бізге бек разы. О фондты бек ару деп білемен. Ел сайын онда оразаға, оразадың алдында, оразасылаған адемлерге кеште ауыз аштырдадылар. Онда жиылмаған адем жоқ. Студентлерді келеді, намаз қылатанлар. Ярлы адемлерді келеді, бай адемлерді келеді. Онда бай адемлер аш болып келмейділер. Онда бір-бірмен қатынасайым деп келеділер. Адемлерге де апшене керек. Білмеймен, бір аддушына болады адемге сонда барсам. Өзіңге, үрігіңге де бір ару болады. Сонда бір зат етсең, өзімді бір затқа ярайды кемен деп ойланасың. Ачах добра деген атпан әрекетлей таған сауаплық бірігу бізім республикамызда 2019 елдің апрель айынан алқылық өтеді. Сауаплық бірігудің еңде бас есабы қараусыз, ярдамсыз қалған есіл адемлерді ісі аспан әжетсізлеу болады. Основной направленностью нашей деятельности это является обеспечение горячим питанием стариков. Не только. У нас есть под опекой семьи, которым мы ежемесячно предоставляем продуктовые наборы. Это не только. Бізім бірігуде есапта тұратаған ясы көнердің енді бек келексіні тағанларына юма сайын тама қазық продукталар береміз. Онда ет, сүт, ярмалар. Сонымен біргесіне дарманлар да алмаға ярдамласамыз, дейді Ачах Добра сауаплық бірігуінің етекшісі Мариям Загаштокова. Есть препараты, которые они должны на постоянной основе приобретать и принимать, соответственно, поэтому не хватает у людей средств. Сүйлігі заманда сауаплық бірігуде 72 керексіне таған қарт адемлердің білдірулері бар. Олардың біргесекілері қата ұрытағаннар, сақатлар, қартлар, орталыққа өздер келіп болмайтаған 53 адем болады. Соғадыр адемлерге заманлы ісі үйлі асыларын еткерер үшін бірігуде біргесек автоволонтерлар да сілейділер. Слово благодарности – это море, туча, честное слово. Спасибо, вот слезы на глазах от того, что вот люди, такие сердца у вас прекрасные. Мұнда өз ұрқыларыман ярдам етпеге келетаған адамдарды үйкөне мінсақ үйреклері, яна ұрлықлары бар. Өз үсілер үшін олар ақалмайлар.
Сос орталықта түрлі яслы, мүлетлі адемлер әрекетлейдер. Оларда айтқанымыздай болып, янаурлық біріктіреді. Ама адемлер құлықтан заманман кел алмасқа, әлі етсе алмасқа да боладылар. Соның үшін бұл орталық волонтерларда дайым керексініп тұрады. Ярдам қолларын созбаға сүйгіндер, Ачах Добра деген сауаплық орталығына келіп, қолынан келген ярдамды етпеге болақ. Бергеннің қолы құрымас, игілігі кем емес. Сауаплық, сауап деген ол игі іс, ол ноғайда бұрыннан алып мұсылманлықпен бірге келген, ол дінмен бірге келген іс болады. Сонымен байланысты сұрам келеді, аған сіз сол іске қалай келдіңізді? Қайтып яшау жолдары сізді бұл фондқа келді? Мен яшауымда аши мұсылмандар балаларымыз сол ораза айында барып, мешітке ауыз аштырып келетанік, пытыр веретанік, ярлы адемлерге тілейтанларға ақшан етасылайтанік, үйінгі есікті қағып келген адемге де шығарып бір зат беретанік. Мен деп өзімді сөйлі сау адемлер ең, біраз-біраз ауыр үй тұратанім. 16-ші елді мен бег ауырдымда аяқларым бір жүр алмай қалдым бір кесек заман. Бір емадан да артық ятып тұрдым вапше, тұр алмай. Со заманда біраз лечиться еттім, аяқ үстінге міндім, аяғымға да операция еттім. Жүріп басылғаннан соң ойландым мен. Мен ойландым, менен де бек яман ауритан адамдар бар да, ятақ адамдар. Олар көтереді қилана орылар деп айттым. И бір игілік еткім келді адамдарға. Со заманда балаларға айттым, балалар айттылар, мам, басыла затмырадың бар болса соны еттіп, мен балаларыма рупа держат еттілер. Ян досымға айттым, ол да айтты, ашы, мен машин жүргізіп білмеймін өзім. Мен құр янында жүремін пакетлер тасып. Соны ян досымман келдік Ачаққа таныстық көтересімен. И сасыларда кетіп басладық. Ауырған адемлерге, қарт адемлерге, этажларға да көтерілетанік. Сөйтіп бір нетіп басладымды, құлық өтіп басладымды, өзімге бір ару болды. Өзім ойландым. Мен ауырсам да, менен көттірен еткенлер оларға да керекті бір помаш. Өзінің осалға қарама керек. Аши, өзінің осалға қарама керек. Сол затлармен құлық өтіп басладық та, и біраз ардық аши уже есіліміз. Екеуімізді инвалидлер екінші группамыз. Сон иконылымды ақырын-ақырын подключить еттім. Бастап екіншімді подключить еттім, образ жүрдітті. Соңда образ жүрдітті, ол кетті басқа қалаға. Соңда иконымды неттім. Иконым жүріп басылады. Сонда ифтарлерге ауызашарға шақырмаға басыладым балаларды. Балаларыма айтылар, мама, біз ярылып тұрмызда, мама, бізді үйді ашып езат еуім. Не барамыз біз онда? Бармаймыз, керек туы, мама, бармаймыз. Метан, біз онда ашылықтан бармаймыз да, сіз бірғайтан барып қараңыз да. Сонда бірғайтан барсаңыз, ағынақсыз. Онда врачлар да бар, онда профессорлар да бар, онда сонда адемлер бар. Ну, орыслар айтқанда, круг общения, ну, прямо идеальный. Атмосферасы несқа диару. Сонымен мен бірек қайтам нарды сүйіріп, мен машинмен әкеттіңіз деп, кіргіздім сонда. Енді иконолым постоянна сонда, екіншімді нет-нет келеді. Сөйтіп, ел сайын, оразайында дүния дем жиылады. Навестің астында дүния дем, үйдің үшінде қысқаяқылар. Мұнына Саулай мединституттың несінде, медакадемиядың студентлері келіп, қолласадылар. Яс-яс қызлар, студент қызлар. Вес помещениет жиыстырып, тазалап, асаспаға көмек етіп, сүйт үйреділер. Көтірі онда кірген адам, оннан уже шыққысы кемейді. Сүйт менді көп бармай тұрсам, сағынаман оларды. Ұлым жүреді. Емада ек қайтам, субота воскресенье, уже үйреніп қаған маршрут пан, маршрут. Ярым сәт, максимум 40 минут занимат етеді. Білген адам ярым сәттің ішінде нетіп кетеді. Яңға адамлер біраз қиданадылар, адреслерді таба алмай. Адеп, біз уже үйреніп қағамыз. Сон үшінде біраз, білмеймін, яратамын Ачақ Добрамызды. Мен білемін, сіздің әйеліңіз де сіздің ететін құлыңызды мақұл көреді, демеу береді, соның ақын айтсаңыз екен, қайдай ес етеділер сіздің сауапысыңызге әйеліңіз? Иконым көтереді етеді. Қызымда, мұнымында бізде ярмаркалар,
болатан еді. Мен өзімді ашы еслядым деп санаймын. Ашы яс адемлермен мен уже біртуман. И ойландым, ашы мен яс адемлерді болмасам да, мен уже все равно опытым бар. Мен мұны Первомайскейде ярмаркалар болады бізде мінді. Бір сбор болса, бек сильный сбор болса, ақша жиямыз. Ақша жиялмасақ, ярмаркаға шығамыз сату өтпеге. Сол ақшада дарлерге кетеді сборға. Со заманда шығып ярмаркада, менде сату өтемін молодежбан бірге. Молодеждан қамайман сатуым ару жүреді. Қолым еңгіл, Аллаға шүкір. Сонманда мұнына екі ярмаркады бармайым, думайым, қой молодеж өзлерін етсінер деп, қызлар бір ару нетеділер, сату өтеділер. Сонман мен бармадым, но кешке тамам мен кеттім ярмаркаға. Кеттім, потому что мен аңлайман, маға бір зат сатып алмаға керек оннан. Все равно тұқынен барып аламыз. Мен білеймін, ол ақша кетек благотворительностьқа. Мен мың метке, мың ярымға, екі мың метке бір затлар алып келемін иго. Тұқынен ақшай соннан алайым. Мен мақшамды анда кетеді, анда копилкада таслап кетемін, благотворительный фондтың несі бар, баначкалары. Сонда да таслап кетемін. Үйімде де бір лишний бір зат болса, ну, әкетпей шалсамын. Білмеймін. Өзімге үйреуімге бір ару болады сонан соң. Бүгінгі беруіміз соңына келді. Мен сіз есіңізге саламын. Бүгін бізде қонақта Черкес қаласының яшаушысы Светлана Нұрлыбаева. Мен болсам сізбен бір ма деймін, амандасамын. Яқшылық балаңыз. Бәлі елдастар, соныман біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яқшылық бақ қалыңыз.